Армысыздар, аймақтың бас арнасында қорытынды жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурд аудармада Айгүл Жұмашқызы. Талдықорғанда мемлекеттен берілетін атаулы әлеуметтік көмектен бас тартқандар да бар. Бүгінгі күнде олар тұрақты жұмыспен қамтылып, айлық табысы кедейлік шегінен асқан. Мұнан бөлек мемлекеттік грант ұтып өз кәсібін ашқандар да бар. Үкіметтен қаржылай қолдау алып, тұрмысын көтергендер туралы келесі сюжеттен көрейік. Мәдина Умарханова жалғыз бастана. Былтыр ақпан айынан бастап, екі баласына атаулы әлеуметтік көмек алды. Төрт айдан кейін еңбек бағдарламасы аясында арнайы оқу курсынан өтіп, мемлекеттен грант ұтып алды. 200 айлық есептік көрсеткіш, яғни 505 мың теңгеге маникюр жасайтын құрал жабдықтарын сатып алып, ісін дөңгелетті. Қазір Талдықорғандағы сән салонының бірінде жұмыс істейді. Айлық табысы 150 мыңға жуықтайды. Сондықтан ол атаулы әлеуметтік көмектен бас тартты. Грант алып осы жұмыспен, жұмысқа қажет нәрселерімді алып осы жұмысымды ары қарай жалғастырып отырмын. Меніңше, әрине өз-өзіңе жұмыс жасаған дұрыс сияқты. Мемлекеттен ақша алып, үйде отырғанға қарағанда өз-өзіңе жұмыс жасап, ары қарай көркейе бергің келеді, өз мақсаттарыма жеткім келеді. Саят Текетбаевты атаулы әлеуметтік арқылы тұрмысын реттеп, бұл көмектен бас тартқан. Үшінші топтағы мүмкіндігі шектеулі азамат былтыр 42-те мемлекеттен төленетін жәрдемақыны тоқтатып, өз кәсібін ашуды жөн көрді. Бизнес бастау бағдарламасымен өзінің бизнес жобасын қорғап, есепті қызмет орталығын ашты. Қазір 4 адамды жұмыспен қамтып отыр. Талдықорған қаласында жұмыссыз жүрдім. Содан осындай бағдарлама бар деген соң сол атамекенге барып, бірай оқыдым. Бізге көмек болып жатыр. Ақырын-ақырын жұмысымыз жүріп жатыр. Рахмет мемлекетімізге. Талдықорғанда былтыр 5129 адам атаулы әлеуметтік көмек алуға өтініш берген. Оның оны өз кәсібін ашып, атаулы әлеуметтік көмектен бас тартты. Әрқайсы мемлекеттік грант ұтып алған. Жалпы құны 5 миллион теңге. Сонымен қатар оларды жұмыспен қамту ісі де ілгерілді. Әлеуметтік жұмыс орындарына 20 адам кетті, мына қоғамдық жұмыс орындарына 93 адам кетті, қайта даярлау курстарына 220 адам жіберілді. Отбасы мүшелеріне жаңадан оқу бітірген жас балалар барларға жастар тәжірибесі арқылы 20 адам кетті. Сонымен қатар тұрақты жұмыспен былтырғы жылы бізде 320 адам қабылданып, қолдарына жолдама алып, тұрақты жұмысқа орналасты. Биылғы жаңа тәртіппен тағайындалатын атаулы әлеуметтік көмектің басты мақсаты жұмыспен қамту. Сондай-ақ былтыр бала қараумен үйде отырған ана 7 жасқа дейінгі балаға мемлекеттен жәрдемақы алатын. Қазір бұл 3 жасқа дейін ғана төленеді. Осы ретте оларды да жұмыспен қамту жеңілдіктері қарастырылған. Жаңа заңға ауысқандықтан бірталай отбасы аналары қиын жағдайға тап болып қалды. Біз осыны ескере отырып, оқысылерді көпсін қоғамды жұмыстарға жіберіп жатырмыз, және жаңағыдай тұрақты жұмыстарға жіберіп жатырмыз, және сонымен қатар бізде қайта дайырлау курстарда басталады міне осы наурыз айында. Сонда тағы да осы қайта дайырлау курстарға мамандық алуға біз ол кісілерді тартып жатырмыз. Жаңартылған жүйемен тағайындалатын атаулы әлеуметтік көмекті жыл басынан бері 210 отбасы мүшесі тұрақты жұмыспен қамтылды. Оның дені қоғамдық жұмыстарға тартылған. Мамандардың айтуынша, бұл жұмыс әлі де жалғаспақ. Мадина Берқызы, Ғабит Қабдырахман, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Қазақстанда алдағы 5 жылда мемлекет қызметкерлерінің 4-тен 1 қысқармақ. Бұл туралы облыстық әдеп жөніндегі уәкілі Ғали Асқар Сарыбаевтың төрағалығымен өткен жиында айтылды. Қысқартулар қаңтар айынан басталады, ал бос қалған қаражат басқа қызметкерлерді материалдық ынталандыруға жұмсалады. Қазір облыста мемлекеттік қызметте этикалық нормаларды сақтау, қызметкерлердің моральдық психологиялық жағдайын бақылау бойынша белсенді жұмыстар жүргізіліп жатыр. Сондай-ақ аймақ әкімдіктерінде анонимді анкеталарды толтыру жүріп жатыр. Оған 6000-нан аса мемлекеттік қызметкер қатысты. Атап өтерлігі, мамандарды іріктеу барысында қызметкерлердің этикалық мінез-құлқында баса назар аударылады. Мемлекеттік қызметші бүкіл жаңа халықтың алдындағы бірге жұмыс жасайтын өзінің мінезімен, құлқымен, әдебімен басқаларға үлгі болу керек. Осы бағыттарды, жұмыстарды атқаратын боламыз. Және әрбір әдеп жөніндегі уәкіл өздерінде жаңа мемлекеттік қызметшілер бар, басқа да азаматтарды өздерінің қабылдауларын жүргізу керек.
мемлекеттік қызмет өзінің ашықтығын көрсету керек. Қоғамдық азамат институттарымен бірлесіп жұмыс жасау керек. Елімізде мәйітті жерлеу орны тегін, оның көлемі 6 шаршыны құрайды. Алайда кейбір тұрғындар білмей, жерлеу бизнесін жүргізетіндердің құрбанына айналған. Тесілі аумақты сатып алады екен. Осылай деп дабыл қаққан сыбайлас жемқорлыққа қарсы департамент өкілдері баспасөз мәслихатын өткізді. Айтуларынша қайтыс болғандардың жақындарына суық хабар жетпей жатып, жекеменшік рәсім компаниялары есігін қағып тұрады екен. Марқұм туралы ақпараттарды ресми емес ұйымдар, дәрігерлер, полицейлер қызметкерлерінен алады. Бұл істің басында сыбайлас жемқорлық тұр, дейді Жандос Жұмабаев. Ал жыл сайын өңірде 13 мың адам көз жұмады. Әрбір өлім фактісі үшін салттық сатушылармен қатаң күрес жүргізу қажет. Қазіргі таңда елде адам жерлеуге байланысты рәсімдерді реттейтін бірде бір заң немесе заң актісі тіпті ешқандай нормативтік құжат жоқ. Яғни салттық қызмет көрсету саласы бақыланбайды. Монополияға қарсы мекемелер олармен айналыспайды, қызметтері лицензияланбайды. Жерлеумен айналысу үшін тек жеке кәсіпкер ретінде тіркеу жеткілікті, дейді департамент өкілдері. Қазақстан Республикасының жер кодексіне сәйкес, оның 109-шы бабының 3-ші тармағына сәйкес, жалпы жер әрбір ауылдарда, аудандарда тегін беріледі. Бұл мониторинг барысында алған ақпаратқа сәйкес, мысалы, орталық ауруханаларда адам жаңағы өлімге келіп қайтыс болып жатқан жағдайда, барлық ақпаратты алдымен жаңағы тиісті жанұяларына қосымша ақпаратты бірінші жаңағы ритуальный услугалар осы бағытта көрсетін. Олар бірінші хабарласады екен. Біз осында жұмыспен айналысамыз. Енді бұл кісілердің күнделікті бұл бизнес ретінде бұдан пайда табу ойлары. Өлмей тұғын артына сөз қалдырған Лия Шансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінде өршіл елдің өнегелі перзенті. Ойшыл Абай Құнанбайұлының 175 жылдығына арналған әдеби сайыс өтті. Ілкімді іс-шара кемеңгер мұрасы кеңінен көрініс тапты. Білімгерлер бас ақынның өлеңдері мен қара сөздерін оқып қана қоймай, шығармаларын қылғалам арқылы қағаз бетіне түсірді. Заман ақыр жастары қосылмас ешбір бастары, біріне бірі қастыққа қойынан тыққан тастары. Саудасар мен иманы, қайрат жоқ бойын тиғалы, еңбекпен етті ауыртпай, құр тілімен жиғаны. Заман ақыр жастарын бейнелеген Заңғар ақын өлеңі әлі күнгі өзектілігін жоғалтпаған. Өзге жырлары да солай. Әдеби сайыстың Абай әлеміне арналуы да сондықтан. Таратылғаның қазақ халқына қалдырған мұрасы көп. Мәдени шарада бір талайы қамтылды. Қатысушылар мәнерлеп оқу, ән айту, шығармаларға арналған иллюстрация кезеңдері бойынша бақ сынасты. Сондай-ақ ғұламаның композиторлық туындылары да қалыс қалмады. Ең бастысы қарымды қаламгердің қара сөздері ағылшын тілінде де оқылды. You should stay away from thoughtful things because they are harmful. Thoughtful things, if it does happen, it should be ignored. Thoughts, carefree mood, playfulness or sadness or passion for something. Шараның негізгі ерекшелігі ұлы Абайдың өлеңдерін, қара сөздерін тек қана мәнерлеп оқып қоймай, осы ұлы Абайдың композитор екендігін көрсетіп отырмыз. Яғни ұлы Абайдың бірнеше күйлері жазылған екен. Мұндай шаралар жас ұрпаққа үлгі өнеге тәрбие береді деген ойдамыз. Әдеби сайысқа әртүрлі мамандықтан құралған 6 топ қатысты. Тамылжыта күй тартып, әуелетіп ән салған білімгерлердің барлығы мықты. Дегенмен жарыс қорытындысы бойынша хәкім командасы жеңіске жетті. Айтуларынша байқауға дейін де Абай шығармаларын жастап жаттап, санаға сақтап жүріпті. Қазақтың ұлы ақыны, ағартушысы Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойын міне факультет көлемінде атап өттік. Сайыс өте керемет, жоғары деңгейде өтті. Өзім бұрыннан Абайдың шығармашылығына қызығатынмын. Сол себепті жаңағы сайысқа түсу қиындық туғызған жоқ. Жарыста бірінші орын алдық. Әсер өте керемет. Германияда Гёте, Қытайда Конфуций есімі ерекше құрметке ие. Ал қазақтың қаймағы кім десек, сөзсіз алғаш Абай аты ауызға оралады. Оның ұлт болмысы жайындағы әр байламы бағалы, әр өлеңі өмір шындығы. Айзада Оразалы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы.
Жас мамандар жаңартылған білім бағдарламасына дайын болуы шарт. Бұл үшін болашақ педагогтар өз білімін жетілдіріп, оқу өндірістік тәжірибеден міндетті түрде өтуі қажет. Осы орайда Талдықорған қаласында облыстық семинар өтті. Өңірдегі білікті мамандар бас қосқан жиында жаңартылған білім саласына енгізілген модульдік өзгерістер талқыланды. Бүгінде білім бағдарламасына бұл жаңашылдықтар толыққанды енгізілді. Енді тың өзгерістерге жас педагог мамандар дайын болуы қажет. Жалпы семинар 4 бағыт бойынша ұйымдастырылды. Олар дене шынықтыру және спорт, бастапқы әскери дайындық, музыкалық білім беру мен дизайн мамандықтары. Жетісу мемлекеттік университетінде бұл мамандықтар бойынша 140 студент диплом алады. Біздің университетті бітіріп барып, маман болып жұмыс істеп жатқан түлектеріміздің қандай кемшіліктері болып жатыр? Мына жаңартылған білім беру бағдарламасы аясында қандай бізге компетенцияларды, қандай дағдыларды баса назар аударып үйретуіміз керек? Соны осы жұмыс берушілермен, мектеп, колледж мұғалімдерімен талқылап пікір алмассақ дейміз. Мамандарымыз осы жаңартылған білім бағдарламасын толық игеріп шықса дейміз. Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінің білімгерлері ақысыз көмек көрсетуге дайын. Білім шаңырағы еріктілер жылын салтанатты түрде ашып, алдағы жоспарларды айқындады. Былтырғы жылдың өзінде әр факультетте белгілі бағыт бойынша волонтерлық топтар жұмысын бастаған. Бүгінде олардың саны 10-нан асады. Айтуларынша, атаулары да өзгерек. Мәселен, Райсап клубы балалар үйінің тәрбиеленушілеріне ағылшын тілін тегін оқытпақ. Басты мақсат қоғамға қажетті қызмет көрсетіп, ілкімді істерге атсалысу. Жалпы бірінші жылы Райзап тек қана ағылшын тілінен сабақ берген, бірақ осы екінші жылы оның ауқымы кішкене ұзарып, басқа пәндерден де мысалға қазақ тілінен, ағылшын және де өзге бір пәндерден де балаларға сабақ беріп жатырмыз, және де өз септігімді тигізбекші болып, бұған мүше болып кірдім. Бұған дейін бізге 7 волонтерлік топ болса, енді бұл әрі қарай күшейіп, бүгін күні 12 волонтерлік топ құрылды, яғни 200-ден астам бала жұмыс жасап жатыр. Оның 80-і білім және ғылым министрлігінен тиісті түрде өзінің жұмыс үшін ақысын алды. Және де бұл жұмысы одан арға жалғасын табады деген сенімдеміз. Өңірде кәсіпкерлік көкжиегі кеңіп келеді. Өткен жылы облыста 4723 адам бастау бизнес жобасына қатысыпты. Тағы 1450 жетісулық жас кәсіпкерде оқып, іс жүргізу тетіктерін меңгерген. Бүгінгі таңда олардың 1300-ден астамы мемлекеттен қаржылай қолдау алып, шаруасын шалқытып отыр. Басым бөлігі Панфилов ауданында. Серіктің қылғалам мен қағазды жанына серік етіп келе жатқанына 15 жылдан асыпты. Ең алғашқы туындыларын мектеп қабырғасында қағаз бетіне түсірген. Кейін әкесінің жанында жүріп, осы өнерге қызығушылығы оянады. Үйренсем, білсем деген талпынысы оны бейнелі өнеріндегі жаңа бір бағытқа әкеледі. Серіктің сурет салудағы ерекшелігі де осы. Әдеттегідей түрлі түсті қарындаш майлы бояуға жүгінбейді. Туындыны аэрографияның жаңа құрылғысы арқылы кескіндейді. Жаңа технологияны жетік меңгеруінің арқасында бүгінде еңбегіне сұраныс жоғары. Үйлердің қабырғасын алаңдардағы жазуға айына 7-8 тапсырыс қабылдап отыр. Мына қабырғалардағы туынды Серіктің кезекті шығармасы, өздеріңіз көріп тұрғандай, табиғат көрінісі деп аталады, яғни туған жерінің табиғатын кескіндепті. Серіктің өзінен сұрап білсек. Серік, не салып жатсың? Қазір келесі көрініс қалды. Мынаған шамамен қанша уақыт кетеді саған? 2-3 күннен бастап, 3-4 күн, бір апта әр жұмысқа байланысты әр түрлі кетеді. Арқарды салатын болсақ, мысалға қазір сыртындағы табиғатын бірінші саламын. Бірінші кейіпкерлерді, жануарларды. Ең соңынан салам. Қылғалам шеберінің талантын дамытып, жолын ашқан бастау бизнес. Өткен жылы жобаға қатысып, арнайы курс арқылы кәсіпкерліктің қырсырын меңгеріп шығады. Кейін бағдарлама арқылы қаржылай қолдауға ие болған. Керек жарағын құрылғыларын сатып алып, қазіргі күні шағын кәсібін дөңгелетіп отыр.
бизнес жобасын өзі қорғады. Бірге отырып жаңағы ай сайынға қанша бұл балада кіріс болады. Сол маркетингті талдай келе жаңағы ауданда бұндай бизнестің түрі болмағандықтан біз жаңағы айына шағып есептеп көрдік. Айына 80-100 мыңның табысын бірінші алғашқы бастамасында көрсетіп отырды. Кейін жаңағы грантты қорғауға барып 3 миллион грант ұтып келіп, қазір өзінің осы жұмысын жалғастыруда. Мемлекеттік бастаманың шарапатын көріп отырған тағы бір тұрғын Гүлнәр Талдыбаева. Осыдан 4 ай бұрын жоба арқылы грант алып ауылынан шағын медициналық орталық ашыпты. Осы уақыт ішінде 8 мыңнан аса адам қабылдап үлгеріпті. Пайдасын шынымен де қазір халық көріп отыр. Бұрынғыдай ақхалаттылар көмегіне жүгінген елді мекен тұрғындары аудан орталығына сабылмайды. Кардиолог, терапевт сынды 4 маман қызмет көрсетеді. Ең алғаш осы кәсіпті бастағанда біраз ойланғанбыз. Бірақ ауыл тұрғындары үшін қажеттілігін түсініп қолға алдық. Шағым болса да, қазір қызмет алушылар күн санап көбейіп жатыр. Тіпті кей күндері маман жетпей жатады. Енді мақсатымыз кеңейтсек дейміз. Мамандар санында техникалық мүмкіндікті де. Бәрі жақсы. Ана Жаркентке барып, сабылып жүрмейміз. Мына жерде жақсы болды бізге. Бүгін бірінші рет келдім. Панфилов ауданында жыл санап кәсіпкер болғысы келетіндер көбейген. Өткен жылы 269 жаркенттік кәсіпкерліктің қырсырын үйренуге ниет білдіріпті. Оқу курстар арқылы білімдерін жетілдірген олардың 70-і бүгінде өз ісін дөңгелетіп отыр. Ал жалпы бастау бизнес жобасы елбасы бастамасымен 2017 жылы қолға алынған. Қазақстандықтардың әл-ауқатын арттыру, тұрмыс сапасын жақсартуға бағытталған жоба әр өңірде жемісін беріп келеді. Камшат Мұхамеджан, Мәди Байбосын, Жетісу арнасы, Панфилов ауданынан. Былтыр облыс спортшылары халықаралық және республикалық жарыстардан 2500-нан аса медаль жеңіп алды. Оның мыңға жуығы алтын. Бұл Қазақстан бойынша үздік көрсеткіш болып есептеледі. Әйтсе де айтулы нәтижеге қысқы спорт түрлерінің қосқан үлесі аз. Әсіресе мәнерлеп сырғанау, шорт-трек және шаңғы қос сайысы сияқты олимпиада тізіміне кірген ойындар кенжелеп қалыпты. Бұған не себеп? Жауабын тілші зерттеп көрген сюжеттен көрейік. Темірлан Жаңабай биыл 12 жасқа толып отыр. Ол былтыр күзде мамандандырылған балалар және жасөспірімдер спорт мектебінің шорт-трек бөліміне қабылданды. Содан бері Алматы қаласының ашық біріншілігіне қатысып, жүлдегер атанып үлгерді. Мамандар Темірланның болашағына үлкен үміт артады. Мен шорт-трекке қатысқаныма шай болды. Әлі Қазақстанда ешкім шорт-тректен олимпиада чемпионы болып көрген жоқ. Мен бұны тоқ тұруға тұрсамын. Болашақта әлем чемпионы және олимпиада чемпионы болуға тұрсамын. Шорт-трек шайбалы хоккей алаңының ішінде қашықтықты максималды жылдамдықта конькимен жүгіріп өтетін сайыстың бір түрі. Шорт-тректен олимпиада ойындарында ерлер мен әйелдер арасында 30 медаль жиынтығы сарапқа салынады. Алайда бұл спорт облысымызда кенжелеп қалған. Осыған байланысты былтыр облыстық қысқа спорт түрлері бойынша балалар және жасөспірімдер спорт мектебінде шорт-трек бөлімі ашылды. Оған 80 бала таңдалынып алынған. Олардың көбі Қарасай ауданынан Алматы қаласына келіп, Димаш мұз айдынында аптасына 4 рет дайындалады. Облыстық спорт басқармасы мен мұз айдынының жетекшілері арасында арнайы келісім шарт жасалған. Осыған байланысты өңірлік спорт мектебінің балалары мұнда тегін дайындалады. Жуырда спорттық жабдықтарды аламыз. Мәселен, конькилер мен спорттық киімдер ақпан айынан бастап келеді. Екі аптадан соң 6 баланы Өскеменде өтетін Қазақстан чемпионатына апарамыз. Командалық есепте жүлдегер атану жоспарда бар. Бүгінде кенжелеп қалған шорт-трек спорты болашақта алдыңғы қатарға шығады. Бұған жас спортшылардың бет алысын байқаған мамандар шүбә келтірмейді. Жаттықтырушылардың ой емес, жұмысына қарағанда бір екі жылдың көлемінде осы бөлімнің жаңағы оқушылары осы біздің республиканың деңгейінде танымалы болады. Алматы облысының мәнерлеп сырғанаушылары мына халық арена спорт кешенінде дайындалады. Қазір алғашқы дайындық тобында 42 бала жаттығып жатыр. Мәнерлеп сырғанайтын балалардың көпшілігі Талғар ауданынан. Олар кесте бойынша аптасына 5 рет дайындық өткізеді. Ең бастысы бізде балалар 4 жастан 13-14 жас аралығында. Жетістіктерге жету үшін кемінде 10 жыл қажет болады үлкен спортта. Әлемдегі мәнерлеп сырғаны өте қатты алдыға дамып кетті. Сондықтан көп тертегіп еңбек ету керек бізге.
Мәнерлеп сырғанау үшін тек шеберлік қана емес, әртістік қабілет пен сымбаттылық қажет. Осының барлығын бойына сіңіріп, қажырлы еңбек еткен спортшы ғана белгілі бір нәтижеге қол жеткізбек. Осындай өрендер Алматы облысында бар, алайда 18 жастан соң басқа өңірге шеберлігін арттыру үшін кетіп қалады дейді мамандар. Центр олимпийский подготовки дейді. Сондай бізде Алматы облысы бойынша ашылса келешекте. Сол үшін үлкен дәрежеге жеткен жігіттер, ұлдарымызды, қыздар ары қарай басқа жаңа үлкен дәрежеге мектептері кетіп қалу соған мәжбүр болып тұр. Оңтүстік Қазақстанға кетіп қалған ұлдар, қыздар бар. Бұл Мағжан Амангелді ұлы. Оның шаңғы қоссайысымен айналысқанына 5 жыл. Қазір биіктігі 60 метрлік тұғырдан секіріп, артынша 15 шақырымға шаңғымен жүгіріп жаттығады. Наурыз айында әлем біріншілігіне баруды жоспарлап отыр. Мағжан Талғар ауданында тұрады. Алматыдағы Сұңқар спорт кешеніне барып жаттығады. Арманы да асқақ. Мен алғашында дзюдомен қатысып жүрдім. Сосын жаттықтырушыларым осы шаңғы қалып кеткен соң мен түсіндім осы тұғырдан секіретінімді. Және мен қазақтың атын шығару үшін қатыса бастадым. Және осы тұғырдан секіру трамплин спорты ол сирек кездесетін спорт. Екін бірі бұлмен қатыспайды. Сол үшін мен осы спортты таңдадым. Шаңғы қоссайысымен айналысатын балалардың басым бөлігі Талғар ауданының өрендері. Саны 40-тан асады. Нәтижелер де бар. Мамандардың айтуынша, бұл спорт түрі жылдан жылға дамып келеді. Болашақта халықаралық жарыстарда жүлде алатын жастар көбейетіндігіне сенімді. Айта кетей, қысқа спорт түрлеріне арналған кешендер негізінен Алматы қаласында. Өңір балалары үшін жол ұзақтығы мен уақыт кедергі келтіреді. Мамандардың сөзіне сүйенсек, бұл мәселе келешекте шешімін таппақ. Алматы облысында мұз сарайлары, басқа да өзіміздің керекті жаңағы жүгіретін, шаңғымен жүгіретін жерлер, трамплин дейміз, секіретін жерлер, оның бәрі ашылу керек. Келешекте осы жақын орайда салынады. Мамандардың айтуынша, бұған дейін дамуы кенже қалған спорт түрлері бірте-бірте өркендемек. Оған облыста қазір барлық жағдай қарастырылып отыр. Жарқын Ұрланұлы, Ербол Атантелов, Жетісу телеарнасы, Алматы қаласынан. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет, аман, сау болыңыздар.